Барлығына сәлем. Қазақша әңгімелер каналына қош келдіңіз. Сәттілік. Мұндай шындықты ешбір ана көтере алмайды. Бірақ мен өлсем де үнсіз қалмаймын. Менің атым Гүлнұр, 41 жастамын. Бір ұлым бар еді. Аслан 17 жаста. Жүрегімнің соғысы, өмірімнің мәні тек сол болатын. Бірақ бәрі бір сәтте жоққа айналды. Бір қоңырау, бір хат, бір өтірік. 2023 жылдың 11 ақпанында менің ұлым мектеп кеткен. Қайтып келмеді. Алғашында ойладым, достармен қыдырып кеткен шығар. Бірақ кешкі сағат 8-де телефон өшті. Жолдастары ештеңе білмейді деді. Бір түрлі үнсіздік. Тыныштық, тым тыныш. Түнде полицияға бардым. Олар салғырт қабылдады. Кәмелетке толмаған болса да 24 сағат күтіңіз деді. Мен 24 секундта күте алмадым. Келесі күні маған белгісіз нөмірден хабар келді. Қысқа ғана: ұлыңды іздеме. Әйтпесе өзің жоғаласың. Сол кезде мен шындыққа бір қадам жақындағанымды түсіндім. Полиция кейін ұлымның мәйітін таптық деді. Бірақ мен оның бетін ашуға рұқсат алынмадым. Мәйіттің киімі мен заттары ұлымдікі болғанымен жүрегім бір нәрсе дұрыс емес екенін сезді. Жерледім, бірақ жүрегім тыныштық таппады. Ұлымның бөлмесінде әрбір зат орнында. Телефонын қайта қостым, ішінен жойылып үлгермеген видео таптым. Видео соңғы рет таңертең түсірілген. Аслан мектепке бара жатқан. Бірақ артынан оны бір қара Мерседес көлігі аңдып тұрғаны көрініп тұр. Ешбір нөмірі жоқ. Түсініксіз. Сол сәттен бастап менің өз зерттеуім басталды. Кейін мен мектептің алдында тұрған бір бейнебақылау камерасын таптым. Ресми түрде ол жұмыс істемеген, бірақ маған дүкенші бір көшірмені берді. Онда менің ұлымның бір топ адамдармен күштеп көлікке отырғызылған сәті анық көрінеді. Неге маған өтірік айтты? Неге олар оны жерледі, ал ол тірі болуы мүмкін? Неге сол видеоны ешкім тергеуге қоспады? Неге мәйітті маған көрсетпеді? Неге полиция үндемейді? Неге мектептің директоры өз еркімен жұмысынан кетіп қалды? Неге мені үнсіз етуге тырысып жатыр? Бәріне жауап біреу ақ, олар біреуді жауып отыр. Ал мен оны ашуға дайынмын. Мен анамын. Ұлым тірі ме, өлі ме, мен бұл сұраққа өз көзімен жетпейінше ештеңе бітпейді. Бейнебақылау жазбасын көрген түн менің өмірімдегі ең суық түн болды. Ұлым бір топ адаммен көлікке күштеп отырғызылған. Олар беттерін жасырмаған. Ашық әрекет. Соншалықты сенімді. Неге? Өйткені оларды ешкім ұстамайды. Ертесі таңертең мен бейнежазбаны полицияға бардым. Жауап мынау болды. Монтаж сияқты. Сенгісіз ресми тергеуге қосуға болмайды. Мен олардың көзіне тік қарадым. Бұл монтаж емес. Бұл менің балам. Бұл ұрлау. Ал сіздер көмектеспесеңіздер, мен өзім іздеймін. Мен видеоны әлеуметтік желіге жүктедім. TikTokта миллион қаралым. Instagram мен Telegramда мыңдаған пікір. Бір күнде бірнеше әйел маған жазды. Гүлнұр ханым, менің де ұлым 2020 жылы дәл осылай жоғалған. Мен де полицияға жүгіндім, бірақ жерледік деді. Баламның бейітін ашқым келді, рұқсат бермеді. Мен сол күні бәрін түсіндім. Бұл тек менің басымдағы қайғы емес. Бұл жүйелі, қорқынышты ұйымдасқан бір құпияның шеті ғана. Сол сәтте мен қайтадан бейітке бардым. Асланның жатқан жеріне. Қолымда құжат, видео, дәлелдер. Заңгердің көмегімен эксгумацияға рұқсат алуға тырыстым. Күтпеген жағдай болды. Түнде үйіме біреу кірмек болған. Терезе сынды. Ештеңе ұрланбаған. Бірақ үстелдің үстінде бір ғана зат қалды. Ұлымның бала күнгі суреті. Оның көзі сызылып басталған. Ешқандай полиция бұл іске мән бермеді. Тек бір жас тергеуші жасырын түрде маған көмектесе бастады. Ол айтты: сіз айтып жүрген адамдар бір үлкен топтың мүшелері. Олар жасөспірімдерді ізім-ғайым жоғалтып, кейін өтірік өлім рәсімін ұйымдастырады.
Не үшін нақты білмеймін. Бірақ ол балалар тірі. Олар бір жерге кетіп. Мен жолға шықтым. Қарсы болмаған жалғыз адам сол жас тергеуші. Ол маған тек бір мекен-жай берді. Алматы мен Шымкенттің арасында орналасқан, картада көрсетілмейтін мекен. Жол бойы ойым саңсаққа жүгірді. Қандай ана баласын құтқару үшін белгісіз жерге жалғыз аттанады. Бірақ мен басқа жол көрмедім. Себебі бұл менің балам. Ханым, тірлігім. Гипске енгізген координат жолдан бұрыла берісте тоқтады. Алдымда орман жиегіндегі қоршалған аумақ. Қақпада ешқандай жазу жоқ. Бірақ алыстан темір конструкциялар мен бейне бақылау камералары көрінеді. Мен байқаусыз бақылау үшін орман ішінен өттім. Қолымда бинокль, қалтамда диктофон. Қоршаудың ар жағында балалар жүрген. Бірақ киімдері бірдей, сұр форма. Үстінде ешқандай белгі жоқ. Бәрі үнсіз. Күлкі, шу жоқ. Сол сәтте арт жағымнан дыбыс шықты. Бұрылып қарасам күзетші. Мені ұстап алды. Телефонымды тартып алды, бірақ сөмкемдегі диктофонды байқамады. Мені орталыққа кіргізді. Іші стерилді, таза. Бәрі бір-біріне ұқсас бөлмелер. Ақ қабырға, суық жарық, үнсіздік. Мені қабылдау бөлмесіне апарды. Жоғарғы дәрежелі қызметкер өзін Назгүл деп таныстырды. Сіз бұл жерге қалай кіріп кеттіңіз? Деді ол суық үнмен. Мен баламды іздеп жүрмін. 17 жаста. Аты Аслан. Назгүл маған күліп қарады. Бұл жерде ондай есімде ешкім тіркелмеген. Ал сіз заңсыз кірдіңіз. Сондықтан қазір шығасыз. Әйтпесе полиция шақыр. Мен үйге келгесін, бірақ нәрсе белгілі болды. Менің ендігі өмірімнің жалғыз мақсаты бар. Сол кезде менің көзім қабырғада ілулі тұрған суретке түсті. Ол жерде балалардың суреті бар еді. Алдыңғы қатарда менің ұлым. Көзімнің қиығымен көрдім. Бірақ суретке жақындағанымда Назгүл оны алды да, бұл ескі сурет, сіз адасып отырсыз, деді. Мені күштеп шығарды. Бірақ мен диктофонды қосулы қалпында қалдырдым. Машинаға отырып Алматыға қайттым. Үйге жеткен соң жазбаны тыңдадым. Таныс дауысты естідім. Бүгін жаңа балалар келді. Арасында біреуі қашуға әрекет жасады. Нәтижесінде 5 күнге камераға жабылды. Аслан деген. Менің жүрегім тоқтап қала жаздады. Аслан, олар оны ұстаған. Олар оның үстінен тәжірибе жасап жатыр. Мен енді нақты білдім, бұл ойын емес. Бұл жүйелі түрде ұйымдастырылған азаптау. Ендігі қадам сол жерден дәлелдермен бірге ұлымды алып шығу. Ал ол үшін мен бәріне дайын болуым керек. Полиция көмектеспейді. Жүйе үндемейді. Ендеше мен өзім бастаймын. Алдымен мен журналист Айбармен байланысқа шықтым. Ол YouTube-та жабық тақырыптарды зерттейтін канал жүргізеді. Мен оған видео жазбамды, диктофондағы дыбысты және мекен-жайды бердім. Ол бірден қызығушылық танытты. Бірақ бір шарт қойды. Мен сенің арқаңда шындықты шығаруға дайынмын. Бірақ ол үшін сен де менімен бірге жүресің. Біз дәлел керек. Мен келістім. Сол түнде біз қайтадан сол орталыққа бардық. Бұл жолы жасырын камера, микрофон, дрон және түнгі көру құрылғысын алдық. Орман ішімен келдік. Айбар алыстан орталықтың ауласын дрон арқылы түсіріп жатты. Ал мен қоршаудың бір шетіне жақындадым. Тосыннан арт жағымыздан жарық жанды. Бірнеше күзетші бізді байқап қалып қуалай бастады. Айбар дронын тастап орман ішіне жүгіріп кетті. Мен де соңынан. Бірнеше сағат бойы бой тасалап жүрдік. Таң атқанда қалаға қайта оралдық. Айбар телефонын ашып дрон түсірілімін қарап отырды. Сол жерде менің жүрегім тоқтап қала жаздады. Аула ішінде ұлым тұр. Аслан. Бірнеше секундтық қана көрініс. Бірақ бұл шындықтың дәлелі. Менің балам. Құпия орталықта балалар қамалып отыр. Ашынған ананың күресі. Видео жарты күнде 500 000 қаралым жинады. Бірақ кешкісін біздің видеомыз жойылды. Канал бұғатталды. Айбарға қоқан лоққы түсті.
Ал менің есігімнің алдына сақ бол деген қағаз тастап кеткен. Менің өмірім енді қауіпте. Бірақ мен тоқтамаймын. Себебі Аслан тірі. Ол мені күтуде. Енді мен оны құтқару үшін сол жерге қайта барамын. Бірақ бұл жолы жалғыз емес. Келесі күні таңертең біз нақты жоспар құрдық. Айбар өзінің бір оператор досын шақырды. Ал мен Telegram арқылы басқа да балалары жоғалған аналарға хабарластым. Көп күтпей, бесеуі келісті, бірге барамыз деді. Ешқайсымызда қару жоқ, тек камера, дауыс күшейткіш, заңгерден алынған құжаттар және ана жүрегіндегі үміт бар. Біз 6 адамнан тұратын топпен сол орталыққа күндіз баруды шештік. Бұл жолы жасырын емес. Ашық, жария түрде. Айбар тікелей эфир қосты. Біз орман арасымен емес, тікелей қақпа алдына бардық. Күзетшілер бірден шықты. Қолдарында рация, бірі видео түсіріп жатты. Біз талап қойдық. Біз балаларымызды көруге келдік. Бізде дәлел бар. Бұл аналардың үндеуі. Күзет басшысы мазақтап күлді. Бұл жеке меншік аумақ. Қазір полиция шақырамыз. Шақырыңыз. Біз кетпейміз. Бәрін тікелей эфирге түсіріп жатырмыз. Кенеттен іштен бір дауыс шықты. Тоқтаңдар. Біреуін әкеліңдер. Біз бәріміз демімізді ішке тартып не боларын күттік. Содан соң артқы есіктен бір жасөспірімді әкелді. Ол менің ұлым емес. Басқа баланың көзі бұлыңғыр, жүзі бозарған. Бірақ артында бір сұлба көрінді. Мен жүрегіммен сездім. Аслан, есіктен ол шықты. Менің ұлым. Жүдеу, бірақ тірі. Көзіміз түйіскен сәтте бәрі тоқтап қалғандай болды. Мен оған ұмтылдым. Бірақ күзетшілер жолымды кесті. Сол сәтте айғай басталды. Тікелей эфирге мыңдаған көрермен қосылды. Комментарийлер ағылды. Бірнеше минут ішінде әлеуметтік желілерде бұл видео вирус сияқты тарады. Журналистер, құқық қорғаушылар, қоғам белсенділері жинала бастады. Полиция келді. Бірақ бұл жолы олар бізді емес, орталықтың ішін тексеруге кірісті. Себебі қоғамның көз алдында енді бәрін жасыра алмайды. Аслан менімен бірге шықты. Оны құшақтаған сәтімді ешқашан ұмытпаймын. Жылап тұрып тек бір сөз айттым. Мен саған сендім. Және келдім. Ол мен де сені күттім, мама. Басқа балалар да біртіндеп шығарылды. Көпшілігі сөйлемейді. Үнсіз, бірақ көздерінде өмір оты қайта жанған. Бұл жеңіс пе? Иә, бірақ соңы емес. Әлі көп сұрақ, көп кінәлі, көп үнсіздік бар. Оқиға қоғамдық резонанс тудырды. Келесі күні барлық жаңалықтарда ашынған ананың күресі, жабық мекемеден балалар босатылды деген тақырыптар жүріп жатты. Бірақ мен бақыт сезінбедім. Жеңіс емес, ауыр тыныштық орнады. Аслан үйде. Бірақ ол бұрынғы бала емес. Көп сөйлемейді. Көзімен ұзақ қарап тұрады. Қорқады, ұйқысы тыныш емес. Бір күні түнде ол айқайлап оянып кетті. Жанымды алып кетеді. Камераға қайтқым келмейді. Ол шынымен де қамауда болған. Физикалық емес, психологиялық азапта. Басқа аналар да балаларын алды. Бірақ көп бала табылмады. Кейбіреулер мүлде тізімде жоқ болып шықты. Бұл орталықтың артында кім тұрғаны анықталмады. Тергеу басталғанымен көп құжат жоғалып кеткен. Назгүл із-түссіз жоғалды. Айбардың каналы қайта ашылмады. Бірақ ол мен туралы деректі фильм жасап жатыр. Мен сұхбат бердім. Соңында бірақ сөз айттым. Құрметті аналар, егер сіздің жүрегіңіз сезсе, тыңдаңыз. Егер балаларыңыз туралы олар өлді десе, бірақ сіз сенбесеңіз, зерттеңіз. Үнсіз қалмаңыз. Мен секілді алыңыз, күресіңіз, айқайлаңыз. Себебі ананың жүрегі шындықты біледі. Менің атым Гүлнұр, мен анамын. Ұлым үшін отқа да, сотқа да дайын болдым. Себебі мен анамын. Ал ананың үні ешқашан өшпеуі керек.